Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында түрлі деңгейдегі шаралар өткізілуде. Осы ретте мемлекеттік тілді насихаттап дәріптеудің маңызы зор. Ал қазақ тілін балабақшадан үйрету жоспар бойынша жүргізілуде. Осы орайда қаламыздағы нөмірі 2-ші балабақшада бүгін ерекше қойылым сахналанды. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде шахарымыздағы нөмірі 2-ші балабақшада орыс тілді топтың балақайлары мемлекеттік тілде қу қошақан ертегісін қойды. Қазақ халқының ертегісін 12 бала сахналады. Түлкіні Кира Калинина ойнаса, қу қошақан образын Сережа Рудовский сомдады. Мені атым Кира, мені атым Рустамын. Мы с ребятами подготовили интересную сказку. Она называется «Хитрая овечка». Я буду играть только... Менен атым Сережа. Мен алтым жастамын. Сегодня у нас будет сказка на казахском языке. Мне очень нравится казахский язык. Орыс тілді топтың балаларына ертегіні мемлекеттік тілде сахналау қиындық тудырмады. Себебі олардың мемлекеттік тілге деген қызығушылығы балабақша табалдырғын аттаған сәттен бастап пайда болды, дейді тәрбиешілері. Бұл шаран негізгі мақсаты балаларды мемлекеттік тілде сөйлеуге үйрету, қазақ халқын ертегілерін білу, танысу. Жалпы оқу жылында шаралар келесі түрлі өткізіледі. Олар қызметкерлер арасында және тәрбиеленуші балалардың ата-аналарымен. Қойылым тілді меңгеруді ғана мақсат етпей, балаларға достықты, адалдықты насихаттап, жаман қасиеттермен күресуге үйретеді. Тәрбие талбесіктен демекші, балабақшада ұлттық құндылықтарды ұлықтауға бағытталған шаралар жетерлік. Наш детский сад работает познавательно речевом направлении. Біздің балабақша танымдық сөйлету бағытында жұмыс жасайды. Бақшадағы тәрбиеленушілерге мемлекеттік тілді үйрету басты мақсатымыз. Ол бізде бірінші орында. Сондықтан жыл бойы осындай шаралар ұйымдастырып тұрамыз. Жоспар бойынша қазақ тілі сабағы кіші топтан басталады. Значит, казахский язык стоит на первом месте. Айта кетейік, бұл балабақшада бір мемлекеттік және 11 орыс тіліндегі топтар бар. Онда 328 бала тәрбиеленеді. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.